Хабар 24 телеарнасында жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпала Субайғызы, армысыздар. Шығыс Қазақстан облысында газ шаруашылығы мүлде қараусыз жатыр. Осының салдарынан соңғы 5 жылда тұрмыста қолдану кезінде 21 рет газ балоны жарылып, 3 адам көз жұмса, 11 тұрғын жарақат алған. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлерінің айтуынша, оқыс оқиғалардың көбі газ жабдықтарының ескіруі мен жеке тұтынушылардың қауіпсіздік ережелерін сақтамауынан болады екен. Ал өңірде бұл саланың жұмысын қадағалайтын инспекция 2013 жылы жабылып қалған. Облыста газ шаруашылығы 1990 жылдардың ортасына дейін қалыпты жұмыс істеп тұрды. Кейін көгілдір отынмен қамтамасыз ететін мекеме қолдан қойылды. Қазір облыста газ сататын қанша компания бар екенін ешкім білмейді. Олар саудаларын жеке дилерлер арқылы қыздырып отыр. Алайда қауіпсіздік ережесі ескерілмегендіктен және газ баллондарының сапасыздығынан жиі өрт болады. Мы выяснили, что у нас 12 случаев было. Газдан болған өртке сараптама жүргіздік. Олардың көбіне газ баллондарын дұрыс пайдаланбағаны анықталды. Яғни баллон жарылған. Ал жеке үйлердің қауіпсіздігіне сол үйдің иесі және газды жеткізіп беретін компания жауапты. Өңірдегі орталықтандырылған газ жүйесінің техникалық жағдайы да оңып тұрған жоқ. Тек Өскеменнің өзінде 105 шақырым газ құбыры және 145 газ көлдірі орнатылған. Тек 18 нысанда ғана көгілдір отын бар. Ал құбыр мен газ көлдірлердің қазіргі техникалық жағдай қандай екенін ешкім білмейді. Облыс бойынша бүгінде 670 газ көлдірі болса, оның қазір 204-ті нақты жұмыс істеп тұр. Қалған 466 қызметін мүлде тоқтатқан ешбір мекеменің қарамағында жоқ, қараусыз қалған мынадай газ көлдірлер жыл санап тоналып тозып барады. Шаруасы тұралап тұрған газ шаруашылығын дамытып, қауіпсіздік ережесін бақылау атқарушы билікке жүктелген. Алайда облыстық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасында заңды пәрмен болғанмен мамандарда дәрмен жоқ. Өйткені бақылау инспекциясын құрудың механизмдері әзірленбеген, тіпті құзырлы орган өкілінің мәртебесі де бекітілмеген. Қанша адам болу керек, проверочный листтар деген соның бәрі жоқ әлі. Оның бәрі құрылған соң біз уже өз құзыретімізге кірісіп тексеруді жүргізе аламыз. Тексеріп, бақылай аламыз. Талай жыл қолдансыз болған бір газ көлдірді толық техникалық консервация жасау үшін аз дегенде 40 миллион теңге қажет. Сондықтан мамандардың айтуынша соңғы 20 жылда бұл салада шоғырланған мәселені шешу үшін арнайы бағдарлама керек. Өскеменнен Олжас Керейхан, Дмитрий Пахтин, хабар 24. Қостанай облысында 97 елді мекенді су басуы мүмкін. Қазір өзен көлдердің қауіпті тұсары анықталып, мұз жару жұмыстары қолға алынған. Жақын маңдағы ауылдар да қызыл суға қарсы тұру үшін барынша қамданып жатыр. Табиғат апатын алдын алу шараларына биыл облыстық бюджеттен 500 миллион теңге жуық қаржы бөлінген. Информация указана вплоть до эвакопунктов. Төтенше жағдайлар қызметкерлері тасқын су басу қаупі бар ауыл тұрғындарына жаднама қағаз таратып жүр. Бастапқы болжам бойынша шамамен 2,5 мың үйді су басуы мүмкін. Қазір сол жерлерде дайындық жұмыстары қызу. 132 орын бар. Қауіпсіз жерлерге шығарып, сол жерлерге адамдарды, қапшықтар бар, бізге дайындық, мынау астына құм салып, су жақындағанда соған бөгет жасауға. Және де мынау 20 мыңнан астам инерттік материалдары биыл дайындық бар. Өзен көлдерде биыл былтырғыға қарағанда 2 есе көп мұз жару жұмыстары жүргізіледі. Осылайша өз арнасымен еркін ағуына мүмкіндік жасалмақ. Ал Тобыл өзені бойындағы 6 су қоймасы келген көлемді қабылдауға дайын. На сегодняшний день у нас. Бүгінгі күні біздің су қоймаларда 449 миллион текше метр бос орын бар. Көп жылдық есеп бойынша орташа келетін су көлемі 413 миллион текше метр екендігін ескерсек, тасқын суды толық қабылдап алуға мүмкіндігіміз бар. Су қоймалары биыл толмай қалуы да ықтимал, өйткені далада қар аз. Мамандардың айтуынша биыл қыста әдеттегіден 2 есе кем ылғал түскен. Әсіресе солтүстік аудандарда қар өте жұқа, небары 7-9 сантиметр. Оңтүстік аудандарда шамалы бар, кей тұстарда 15-20 сантиметр болады. Өткен жылы одан 2-3 есе қалың болатын. Тобыл өңірінде су тасқынының 2 кезеңі болады деп күтіліп отыр. Алғашқысы наурыз айының аяғында облыстың оңтүстігінде басталады. Қызыл судың екінші кезеңі сәуірдің ортасына таман солтүстік аудандарды қамтуы тиіс. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, хабар 24.
Алдағы уақытта ұлттық бірыңғай тестілеу мен кешенді тестілеу бір мезгілде өтіп, бұл науқандық сынақтардан мұғалімдер босатылуы мүмкін. Білім және ғылым министрінің орынбасары мәжілісте өткен жиында осылай деді. Себебі мектептерге қазір жаңа оқу мазмұны енгізіліп жатыр, дегенмен еліміздегі оқыту ісінде олқылық көп. Жоғары сынып оқушылары таңғы 8-ден қара кешке дейін мектептен босамайды. Бастауыштағы балғындар әліппедегі 42 әріпті 7 ай оқиды. Мұнымен баланың миын улаймыз деген депутаттар министрлік өкілдерінен оқушыға берілетін жүктемені азайтуды сұрады. Тақырыпты әріптесім Қорған Төреғожа тарқатсын. Бүгін мәжілістің әлеуметтік мәдени даму комитеті отырысында білім және ғылым министрінің орынбасары Асхат Аймағамбетов орта білім беру жүйесін жаңғырту жайын баяндады. Бірақ депутаттар қазіргі оқу жүйесіне көңіл толмайды дейді. Мектептегі бағдарлама тым күрделі, әрі оқушыға деген жүктеме көп. Балада ешқандай бір еңсесін көтер ойнайтын мүмкіндік жоқ. Таңертең 8 жарымда кеткеннен үйге сағат 5-те келеді. Не албаттан білім жоқ. Не оқып жатқан жаңа оқуы жоқ, не бала болып таңын жазып жақсылап жүгіріп демала алмайды, не кеш түсен кейін дзюдоға бара алмайды, не гимнастикаға бара алмайды, не домбырасын тарта алмайды, не биге бара алмайды. Бұл не деген сөз? Бұдан артқан нагрузка, бұдан артқан қиыншылықты біз өз басымыз көріп отырған жоқпыз. Мектеп бағдарламасындағы тағы бір күрмеулі мәселе. Балалар әліппен ұзақ оқиды. Бастауыштағы балғындар 7 айдың ішінде Ю әріпіне енді ғана жеткен. Депутаттар бұл жүктемені де азайтуды сұрады. Ал вице-министр өз кезегінде әліппен оқытуды қайта қарап жатырмыз деді. Бір бұл емес, ұлттық бірыңғай тестілеу, одан соң кешенді тестілеу деп талапкердің де мұғалімнің де жарыға құлағы жастыққа тимейді. Дипломын алып кеткен түлекке бұдан былай ұстаз жауапты болмауы керек. Сондықтан аталған сынақтардан ұстаз қауымын босатқан дұрыс. Мәжілістегі ұсыныстың бірі осы. Маусымда құжат алып кеткен балаға, шілдеде емтихан тапсыратын, ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсыратын балаға мектеппен оқыту үшін қандай қатысы бар? Ұлттық бірыңғай тестілеу мен мектептің арасы алшақтатуға жетті деп ойлаймын. Сондықтан да жалпы ереже мәселесі бір төңірегін қараса, құрметті министрлік Асхат Қанатұлы, сіз ғой осы жерде бас баяндамашы болған, сізге сауалым. Мына ұлттық бірыңғай тестілеу мен кешенді тестілеудің аражігін ажыратып, аражігін біріктіріп деген сияқты, манағы бір қаражатпен бір уақытқа саюға болмай ма? Және бұл мына науқандық жұмыстан мұғалімдерді босатуға болмай ма? КТ мен ОБТ бойынша кешенді тестілеу мен ұлттық бірыңғай тестілеуді өткізу бойынша сіздердің ұсыныстарыңызды біз келісеміз. Ол тек қана биылғы жылы ғана бұл мүмкінді болып отыр. Өйткені оны біз қазір бөліп тастаған жоқпыз. Ол баяғыдан сөйтіп келе жатыр. Ал биылғы жылы оған мүмкіндік туып отыр. Сондықтан ол мәселені шешуге әбден дарылық мүмкіндік бар. Ұсыныстарыңызға көп рахмет. Бұл ұсыныс бойынша бүгінгі күні министрлік тиісті жұмысты атқарып отыр. Хош, мәжілісте қауыз алған тағы бір мәселе балабақша қызметкерлерінің жалақысы. Айталық, бүлдіршіндерді бағып қағатын күтушілердің еңбекақысы қазір шамамен 28-30 мың теңге ғана. Министрлік өкілдері бұл сұрақты да алдағы уақытта қарастырамыз деді. Мұғалімдердің біліктілігін арттыру да назардан тыс қалмады. 2015 жылдан бастап еліміздегі оқытушылардың 50% қайта даярлау курсынан өткен. Биыл тағы 73 мыңнан аса педагогты кәсіби тұрғыда оқыту көзделген. Осының негізінде жаңа білім мазмұнына көшетін ұстаздардың жалақысы арта түспек. Қорған Төреғожа, Ерзат Зайытхан, Хабар 24, Астана. Енді әлем жаңалықтарынан, Папуа Жаңа Гвинеяда жер сілкінісі салдарынан қаза тапқандардың саны 10 адамға жетті. Зілзаланың тербіліс магнитудасы 7.5 балды құраған. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабар таратты. Бұған дейін 3 адамның ажал құшқаны жарияланған еді. АқШ-тың геологиялық қызметінің дерегі бойынша жерасты дүмпулері Поргер қаласынан 89 шақырым жерде, ал ошағы 35 шақырым тереңдікте тіркелген. Денсаулық сақтау қызметкерлері қаза тапқандардың саны әлі де өсуі мүмкін деп отыр. Қазір апатты аймақта құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Үндістанның Жамму және Кашмир штаттарында 500 адам үй күйін тастап босып кетті. Бұған елдің Пәкістанмен шекаралас аумағынан оқ ату фактілерінің жиілеп кетуі себеп. Бұл туралы штат полициясының басшысы Шешпол Ваид мәлімдеді. Оның айтуынша, құқық қорғау органдары бейбіт тұрғындардың қауіпсіз жерге көшуіне көмектесіп жатыр.
Естеріңізге сала кетек, Пәкістанның сыртқы істер министрлігі Үндістанға Кашмир аймағындағы атысқа байланысты наразылық нотасын жолдаған еді. Айта кетек, мұндағы атыс кезінде 16 бейбіт тұрғын қаза тапқан. Ал ресми Нью-Дели болса, бұл айыптарды мойындамай отыр. Бұрынғы Кашмир князьдігінің аумағы 1947 жылдан бері бүгінгі күнге дейін Үндістан мен Пәкістан арасындағы кикілжіңнің негізгі себебі. Барселонада жаппай ереуіл кезінде 19 адам жарақат алды. Қазір олардың барлығы да ауруханада жатыр. Бас көтеруге король Филипп VI-ның шаһарға келуі себеп. Монарх ірі телекоммуникация көрмесі дүниежүзілік мобильді конгреске сапарлай келген. Ал Каталония тәуелсіздігін қолдаушылар оның бұл қадамын құп көрмеген сыңайлы. Шеруді республиканы қорғау комитеттері ұйымдастырып отыр. Олар Каталонияның тәуелсіздігі үшін үгіт-насихат жұмыстарын ұйымдастырып, Мадридке қарсы саясат жүргізіп келеді. Король Филипп Каталонияның егемендігіне қарсы. Референдум кезінде ол бізге қарсы жасалған әрекеттерді қолдады. Көшбасшыларымызды қамауға алған кезде ол тіс жарып ештеңе айтпады. Тіпті зардап шеккендердің қал-жағдайында сұрастырмады. Түптеп келгенде каталондықтардың болашағы оны алаңдатпайды. Тарихы, тамыры, ортақ бір ел, бірақ екі мемлекет. Өткен ғасырдың орта кезеңінен бастап, 100 шайысқан ағайындар солтүстік және оңтүстік Корея әлі күнге бір мәмлеге келген жоқ. Бірақ оңтүстік Кореяда өткен қысқы олимпиада ойындары бауырлас екі елдің арасындағы тоңды жібітті. Тіпті Пхеньян шараға қатысқан делегациясы арқылы ақш пен келіссөз жүргізуге дайын екенін де жеткізді. Пхеньян ақш пен келіссөз жүргізуге дайын. Бұл туралы олимпиаданың жабылу салтанатына келген солтүстік Корея делегациясының оңтүстік Корея президенті Мун Чжэ Инмен кездесуінде мәлім болды. Осыдан кейін делегация бірігу істері жөніндегі министрлік өкілдерімен жабық келіссөз жүргізді. Онда қандай шешім қабылданғаны белгісіз. Бірақ бұған дейін президент Мун Чжэ Ин кездесуден соң Құрама Штаттармен тікелей келіссөздің қажеттігіне тоқталған еді. Мен екі ел арасындағы қарым-қатынастың алдағы уақытта жақсара түсетініне сенемін. Сонымен қатар, қазір қос тарап солтүстік Корея мен ақш арасында тікелей келіссөздің қажеттілігін түсініп отыр. Екі мемлекеттің түсіністікке келуі Құрама Штаттармен де диалог орнатуға сеп болады деп үміттенемін. Алайда ресми Вашингтон әзірге Пхеньянның қандай қадамдарға баратын бақылай түсетінін білдірді. Себебі Ақ үй басшысы бірер күн бұрын солтүстік Кореяға санкцияны күшейткен. Сөйтіп Корей түбегі ядролық қарудан азат аймаққа айналмайынша оған қысым көрсете беретінін мәлімдеген. Біз солтүстік Кореяға санкцияларды күшейттік. Ол өз нәтижесін беруі тиіс. Егер бұл шаралар оң өзгерістерге әкелмесе, басқа жолды қарастыратын боламыз. Біздің әрекетімізді әлем елдері қолдайды деп сенемін. Ал олимпиада ойындары бұған дейін қырғи қабақ болып келген бауырлас екі елдің арасындағы мұзды жібітті. Шараның ашылу салтанатына Ким Чен Ынның қарындасы Ким Йо Чон арнайы келіп қатысты. Ең бастысы қос мемлекет спорттық додаға бір тудың астында қатысып, тіпті әйелдер арасында хоккейде ортақ команда құрды. Солтүстік Кореядан олимпиадаға 22 спортшы келген. Жалпы олимпиада ежелден тек спорттық бас қосу ғана емес, елмен елді жақындастырып, соғысты тоқтатуға сеп болар бейбітшіл шара. Бірақ сарапшылар бұл дода бір жылдық алып келгенімен Корей түбегіндегі дағдарыстың түбегейлі шешілуіне ықпал етеріне күмәнмен қарайды. Дәурен Ақашұлы, Жадыра Джазина, Хабар 24. Қытайдың қазіргі төрағасы билікте қанша жыл отырады? Бұл бірнеше күннен бері әлемдік ақпарат құралдары қызу талқылап жатқан тақырып. Егер Қытай Халық Республикасының конституциясына өзгерістер енгізілсе, Си Цзиньпин шексіз билік құруы мүмкін. Коммунистік партияның орталық комитеті осындай ұсыныс білдірді. Олар қазіргі төрағаның қытайлық ерекшелігі бар социализм жайындағы идеяларын елдің басты құжатына енгізу туралы ойларын жеткізді. Жексенбі күні кешке қарай Қытай коммунистік партиясының орталық комитеті елдің конституциясына өзгерістер енгізу туралы ұсынысын жария етті. Негізгі түзетулердің бірі басты құжаттың 79-шы бабы мен 3-ші тармағына қатысты болып отыр. Онда Қытай Халық Республикасының төрағасы мен оның орынбасары екі мерзімнен артық сайлана алмайды делінген. Ұсыныста осы тармақты алып тастау көзделінген. Егер өзгеріс қабылданса, қазіргі Қытай басшысы Си Цзиньпин өзінің өкілеттілігі аяқталған соң 2020 жылдан кейін де елді басқаруы мүмкін.
Си төрағаның әрі қарайда тақта отыра беруін қолдаймын. Өйткені оның басшылығында еліміз жан-жақты дамыды. Халықтың әл-ауқаты артты. Мемлекеттің халықаралық аренада беделі өсті. Сондықтан қолдаймыз. Өзгеріс енгізсе болады, өйткені біз партияға сенеміз. Халық төрағаның саясатына разы. Денсаулығы мықты болса, отыра бергені дұрыс. Бүгін Қытай коммунистік партиясының 3 күндік пленумы басталды. Ауқымды жиында заңнамаға енгізілетін өзгерістер талқыланады. Ұсыныстар наурыздың 3 мен 5 аралығында өтетін халық өкілдерінің жыл сайынғы бүкіл қытайлық жиналысында дауысқа салынады. Ал Си Цзиньпиннің өзі осы ұсыныс жарияланбай тұрып бір күн бұрын орталық комитеттің саяси бюросының жиынында ешқандай ұйым немесе тұлға конституция мен заңнан аттап өте алмайды деген болатын. Естеріңізге салайық, Си Цзиньпин Қытай Халық Республикасының төрағалығына 2012 жылы сайланды. Өткен жылы қазан айында өткен 19-шы тарихи съезде Си Цзиньпиннің есімі коммунистік партияның жарғысына енгізілген болатын. Қазір оның аты Дэн Сяопин, Мао Цзэдун сияқты ұлы тұлғалардың есімдерімен қатар тұр. Нұрбек Бекен, Жан Сүй, Хабар 24, Бейжіңнен. Биыл еліміздің халық артисі, театр және кино актері Юрий Померанцев 95 жасқа толып отыр. Мерейтойға орай Алматыдағы Лермонтов атындағы академиялық драма театрда Глостердегі оқиға спектаклінің премьерасы өтті. Драма екі бөлімнен тұрады. Оқиға тек екі ғана адам арқылы өрбейді. Үй шаруасындағы әйелді Марина Ганцева ойнаса, ал қарт профессор рөлінде Юрий Померанцев. Человек в 95 лет. Ғасыр жасаған актердің шеберлігі шынымен таңғаларлық. Жалпы өнерде осыншама жасқа келіп, саналуан кейіпкерді сомдайтын актерлар некен саяқ деп ойлаймын. Халық артистің бар ғұмыры театрмен байланысты. Осы салада еңбек етіп келе жатқанына 75 жыл болса, оның 64 жылы Лермонтов театрының сахнасында өтіпті. Осы уақытта 300-ден аса кейіпкердің бейнесін сәтті алып шықты. Соның ішінде Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романы бойынша 1968 жылы қойылған Абай драмасындағы басты рөлде бар. И юмор, и ум, и рассуждение, то есть таяуда оның портретін жасадым. Сұхбаттаса отырып, оның заман ағымынан қалмайтын қарымына, өзіне ғана тән дарынына риза болдым. Ал Юрий Померанцевтің өзі сөзге сараң адам, сұхбат беруге құлықсыз. Ол бар ойымды рөлдерім арқылы білдіремін дейді. Алмас Садуақас, Татьяна Польская, Ермек Абдрахманов, Хабар 24, Алматы. Енді ауа райынан ақпарат. Алдағы 3 тәулікте еліміздің басым бөлігінде күн райы құбылмалы болады. Кей өңірлерде тұман түсіп, жаңбыр жауады. Көктайғақ болуы ықтимал. Жел күшейіп, екпіні секундына 15-20 метрге жетеді. Ал бүгін оңтүстік және оңтүстік шығыс аймақтарда секундына 30 метрге дейін жету ықтимал. Республикамыздың батыс өңірінде ауа температурасының төмендеуі байқалады. Елордамыз Астанада ертең күндіз жауын-шашынды ауа райы күтіледі, және көктайғақ болуы ықтимал. Желдің күші 18 метр секундқа дейін болуы ықтимал. Түнгі ауа температурасы 7-9, күндіз 1-3 градус суық болады. 28 ақпан күні кей уақыттарда қар жауады. Түнгі ауа температурасы 7-9, күндіз 3-5 градус суық болады. 1 наурыз күні түнде кей уақыттарда қар жауады, жаяу бұрқасын болуы ықтимал. Түнгі ауа температурасы 18-20, күндіз 16-18 градус суық болады. Әзірге айтарымыз осы, назарларыңызға рахмет.